Қартайған арыстан. Бір заманда үлкен тауды бір арыстан жайлапты. Ол басқандарға зорлық-зомбылықты шектен тыс асыра істеген екен. Бірақ қандай қиянат көрсе де оған ешқандай жануар теріс келмейді. Өйткені қарсыласарлық шамасы жоқ. Сондықтан бірнеше жыл жәбірлік көріп, қолдан келері жоқ, іштен тынып, тістерін қайрап, әлсіз жануарлар шыдап жүре беріпті. Арыстанның мейманасы асқаны сондай, ол жемді өз аяғымен жүріп іздемейді. Оған өзінің бұйрығы бойынша семіз сиыр, семіз жылқы, қой, бұғы, марал секілді жануарлар белгілі тәртіп бойынша келіп тұрады. Соятын жолбарыс, бұзып жаратын аю, тәтті дәмділерін патшаға тасып беріп жүретін епті даяшы түлкі екен. Арыстан әбден ұйқысы қанып, жайланып, тамаққа тойғаннан кейін оның көңілі қалауынша әркім әртүрлі сауық жасап батырдың көңілін жұбатады. Бұлбұл сайрайды, көкек зікір салады, шымшық билейді. Маймыл түрлі ойындар көрсетеді, түлкі күлдіргі қулық айтады, топас аю, аңқау қарға, меңіреу есек оларға келемеш күлкі болады. Ал батырдың тыныштық тауып жатқан кезінде төрт мысық табандарын жалап, маужыратып ұйықтатады. Әлде қалай оның ұйқысын бөліп, дыбысын шығарған қылжақпас аң бар бола қалса, ауыр жазаға кіріптар болады. Сол сияқты мейманасы асқан арыстан күндерде бір күні әбден қартайып, алжуға айналады. Ақырында орнынан тұруға шамасы келмей әлі бітеді. Тістері түгелдей түскен, тырнақтары тұқыл болған, буындарында әл жоқ. Осы жайды көрген аңдар енді батырдан қорықпайды. Оны сыйлауды қойды. Тамақ болу үшін де ешкім келмейді. Аштан өлер болып діңкесі құрып жатқанда одан бұрын жәбір көрген аңдар кезекпен келіп бұрынғы өштерін алған екен. Ішіне қанды кек қатқан жануарлар жаны ерекше қиналатын жерін таңдап тұрып, өз шамаларынша батырға жаза беріпті. Ит қабат, қасқыр талайды, ат тебет, сиыр сүзет, тышқан тістейді. Бір кезде салпаң құлақ есек келіп, қай жерінен тепсем оның жанына артық батар еді деп батырдың денесіндегі жанды жерін таңдайды. Осы кезде талықсып жатқан арыстанның есі кіріп көзін ашады. Ол қасында тепкел тұрған есекті көріп өте назаланады. Кешегі дәурен баста тұрған кезде бұл шірікті жан деп те есептеген жоқ едім. Бұл күнде бұл да маған қорлық көрсетпек болып аяқ көтеріп тұр. Ә, тәңірім, менің жанымды бұл жаманның қорлығын көрсетпей ал деп жан тәсілім еткен екен. Не ексең, соны орасың деген мәтел осыған келеді.